Ешлік бұз сорайында 2008 жылда туған малайлар арасында хоккей турнира. 25 февраль күні бірде аватан сақлаушылар күніне бағышланған ярышлар башланды. Онда барлығы 6 команды күш сынаша. Бұлар Түбен Камның Нефтехимик 1 һәм 2 командалары, Әлмет Нефтшісі, Туймазы шәһәрінен Дивон 1 һәм 2 хоккейшылары һәм Хужалар Зәйінің Ешлік командасы ойыншылары. Турнирні ашу шарасында спортшылар һәм оларның әтиәнилерін физик культура, спорт һәм туризм идарәсе башлығы Илфат Әшрәпов, Ешлік бұз сарайы директоры Андрей Мельников. 29 марта здесь будет турнир, значит, на призы Федерации хоккея Республики Татарстан среди команд 8-го года. Это основная подготовка к этому турниру, где наряду с Заинцами примут команды, значит, Камских полян, Мензелинска, Набережных Челнов, Нижнекамска. Поэтому это, думаю, очень хорошая подготовка к этому турниру будет. Жеребе бойынша бірінші ұшырашу хужалар үлішіне тұры келе, олар Туймазы шәһәрінің Дивон 1 командасына қоршы ойнайлар. Командыя шылық уақытта үмітлі тренер Оядар Шакиров қоласында шығырләне. Көптен түгіл олар Камалаанда өткен федерация турнирында қотнашып, мәртәбәлі екінші орынны яулағаннар. Күндішілерінің зәй бұзында әлі бірінші мәртәбә ойнаулары. Намерение получить опыт, чтобы детишки поиграли, как говорится, развеялись, тоже приехали в другой город первый раз. Тоже для них новые впечатления. Ну и по возможности, конечно, обыграть, это тоже не без этого, поэтому, ну, в первую очередь, опыт. Уйын ғаят кейрінгі барды. Яқташларыбыз өзлерінің өжетліклерін ізбатлап, қопқаға 3 олқа кіртірге әлгірділер. Турнир 27 февральге қадар дауам етешек. Бұл сарайында хоккей яратушыларыны кешкіне спортшылар ойынын тамаша қылырға күтелер.